Достар, мен бұл видеода Happy Smile детский витамин туралы айтқым келіп кетті, өйткені өткенде бір блогердің парақшасына кіріп, 32 мыңға ма, сондайға бір набор дәрілер алады екен, содан баланың жаңағы құртын шығарады екен. Соны оқып қалдым да, естіп қалдым да. Содан кейін өзіміздің 4330 теңге тұратын мынандай Happy Smile витаминіміз туралы айтып кеткім келіп тұр. Яғни бұл витаминді қазір күздің кезінде, яғни балалар мектепке барады, садикке барады, сол кезде құрты жоқ деген справка алып келеді екен, иә, балалар. Осы витаминді ішу арқылы балалардың аппетиті жақсарады, құрамындағы барлық баланың ағзасына қажет витаминдерді алады біріншіден, екіншіден, аппетиті ашылады, үшіншіден, құрттар түсе бастайды. Өте жақсы көретін бұл витаминді біздің НЛ-дықтардың барлығы өзінің балаларына үзбей береді осы витаминді. Happy Smile-дың біздің бірінші түрі бар, алғашқы шыққан, ол ягодный дәммен, ал мынау апельсин дәмімен шыққан екінші түрі. Бірінші түрі бізде 3650 теңге тұрады, мынау 4330 теңге тұрады. Сондағы жаңағы есіме түсті да, неге біз осы Happy Smile витаминімізді жақсылап жарнамаламаймыз, неге біз айтпаймыз деп та. Осындай арзан өнімді алу арқылы сіз өзіңіздің балаңыздың денсаулығын жақсартып аласыз. Өте арзан бағасы, қараңыздар, 90 штук витамин бар. Балаңыз бір айда, мысалы, мынаны ішсе, 90 штукты үш рет, үш мезгіл берсеңіз, бір айға жетеді спокойно, иә. Сондықтан осындай витаминге тапсырыс беріңіздер. Бағасы қолжетімді. Әр ата ана өзінің баласына осыны алып берсе, ешқандай өкінбейді, керісінше, бізге алғыс айтатын боласыздар. Сондықтан осындай витаминге тапсырыс беріңіздер.